Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жаңадан тағайындалған туризм және спорт министрі Ербол Мырзабосыновты қабылдады. Кездесуде бұқаралық және балалар мен жасөспірімдер спортын дамыту, спорт саласының барлық деңгейінде бірыңғай басқару вертикалін қалыптастыруды тапсырды. Сондай-ақ бапкерлер құрамын күшейту, саланы ғылыммен ұштастыру бағытында міндет жүктеді. Мемлекет басшысы маусым айындағы туризмді дамыту жөніндегі кеңесте берілген тапсырмалар бойынша нәтижелі жұмыс күтетінін айтты.